Павлодардың құрдымға кеткен кеме жөндеу зауыты жұмысын қайта бастады. Кәсіпорын өзен флотының көптеген нысандары сияқты өзеннің жұмысын тоқырау жылдарды тоқтатқан болатын. Енді міне араға 20 жыл салып зауыт қайта түледі. Инвесторлар Ресейден табылыпты. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова тарқатады. Саналы ғұмырын Павлодардың өзен флотын арнаған Петр Сальников өз жұмысының нәтижесін мақтанышпен көрсетіп жатыр. Жан жақты жөнделіп, модернизациядан өткен теплоход аз күнде суға жүзе бастайды. Бүгініміз сергек шөгіп барамыз деп айта алмаймын, бәрін қалпына келтіреміз. Көріп тұрсыз флотты, қордаланып қалған жұмыс өте көп. Ұзақ жылдар бойы жөндеу көрмеген кемелерді тексермей суға жіберуге болмайды. Ал мына алып жүзу платформасы Ертіске Ресейден жеткізілген. Салмағы 3000 тонна баржа жөнделіп, Карск теңізіне аттанады. Шамамен өздігінен жүретін, өздігінен жүрмейтін 12 флотты жасап шықтық. Қазақстанға да, Ресейге де жасаймыз. Әрине басымдылық өзіміздің республикамызға беріледі. Кемелердің түбін бекемдеу, дәнекерлеу, саңлауларын тауып бекіту, кеме жөндеушілердің жұмысы жауапкершілікке толы. Ал павлодарлықтар үшін өзен порты қашанда қымбат. Кезінде тұрғындар өзен флотында әулетімен жұмыс істейтін. Зауыт жабылғанда олардың көпшілігі жұмыссыз қалды. Солардың бірі осы салада 40 жыл еңбек еткен Бақыт Сәрсенбина. Енді міне сүйікті кәсібіне қайта оралды. Көбі жұмыссыз болды. Енді мынадардың барлықтарын бұзып неткендерін, конечно, бізге старейшим работникам завода қиын болды. Просто даже жүрегіміз ауырды мынаның барлығын. А енді қазір мынадардың бәрін енді восстановили. Қазір зауытта 46 адам еңбек етіп жатыр. Атқарылған жұмыстың көптігін орай олардың санын арттыру көзделіп отыр. Бұл ретте жұмыссыз қалған кеме жөндеушілердің бұрынғы кәсібін жалғастыруына тамаша мүмкіндік туғанын атап өтуге болады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Алексей Мельницкий, Павлодар.